бірнеше апта бұрын ғалымжан молданызар өзің ғана әніне бейнебаян сүріп жатқанын айтқан едік. Ол күні кеше дайым болды. Оны әнші өнердегі әртпестеріне әрі достарына алғаш болып ұсынды. Бұл бейнебаянды түсіруге арқау болған қарттар үйіндегі ата әжелер екен. Енді үлкен кісілердің қарттар үйінде саны көбейіп бара жатқаны ол өкінішті. Сол себептен балашаға атана бір-бірімен бірге болған дұрыс деген оймен сондай әлеуметтік тұрғыдағы бейнебаян. Бұндай әлеуметтік бейнебаянның негізгі идеясын режиссер Малик Зенгер ойдан құрастырмапты. Мен әуенді алғаш тыңдағанда ойыма мынадай образ келді. Алғашқы махаббатын сағынған жалғыздықта өзінің күнін өткізіп жүрген әже елестеді. Сондықтан да мұндай бейнебаянның жарқа шығуына музыка әсер етті деуге болады. Алайда 3 минутқа созылған бейнебаянда ғалымжанның өзі жоқ. Оны қатыстырмау да режиссердің ойы екен. Біз бұл жерде оқиғаға көңіл бөлгіміз келді. Өмір бойы сезілетін махаббат және одан кейінде жалғасатын сезім туралы баяндалады. Сондықтан бейнебаянда әншіні көрсету орынсыз болар еді. Иә, осылайша ғалымжан өзін көрсетпей-ақ негізгі ойды беруге тырысты. Оның қандай болғанын өздеріңіз тамашалап бағасын бере жатарсыздар. Айтпақша, бір жылдық үзілістен оралған әнші 40-қа жуық ән жазып қойыпты. Оларды алдағы уақытта ел назарына ұсынбақ. Өзінің әрқайсы уақытына қарай ептеп шығара беруге тырысамыз. Әрине, егер мүмкіндігіміз болатса, бейнебаяндармен жарыққа шығарамыз. Ендеше күтеміз. Құрметті көрермендер, ғалымжан молданызар 17 қыркүйек күні Алматыдағы Астана алаңында өтетін Гәкку дауысы фестивалінде ән салады. Келіңіздер, айта кетейік, кіру тегін.